Облыс прокуратурасының құқықтық мониторинг орталығында кеңес өтті. Жиында өзекті екі мәселе талқыланды. Олар кәмелетке толмағандар арасында профилактика туралы және прокуратура органдары мен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға бағытталған жұмыстар жайы. Мәселелер талқылау үшін бағдарламаға Жамбыл облыс прокурорының орынбасары Нұрбек Ласбекұлы, облыс прокурорының аға көмекшісі Қуаныш Феркін және мектеп директорлары мен жауапты учаскелік полиция өкілдері қатысты. Мемлекет басшысының 2021 жылғы 1 қыркүйектегі халық бірлігі және жүйелі реформалар елдің өркендеуінің берік негізі атты Қазақстан халқына жолдауын іске асырудың жалпыұлттық жоспарына сай прокуратура органдарына кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстардың алдын алу және жолын кесу жөніндегі жұмысты күшейту туралы сөз қозғалды. Мобильдік топтардың жұмыстарын атап өтсек, прокуратура жанынан құрылған бұл қызметке ведомствоаралық сипатта прокуратура, полиция, білім ұйымдарының ішінде мектеп психологтары, медицина қызметкерлері кіреді. Бұл мобильдік топтардың негізгі жұмысы әрбір мектеп жасалынған қылмыстардың себеп салдарын анықтап, оны алдағы уақытта болдырмау мақсатында жеке профилактикалық жұмыстар жүргізу. 2020 жылдың желтоқсан айында прокуратура жанынан жасөспірімдер ортасында қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған профилактика жөнінде консультативтік кеңес құрылды. Облыстың 443 мектептеріне бекітілген 91 мобильдік топтар құрылған. Осы мобильдік топтар арқасында есепте тұрған оқушылар түрлі қоғамдық іс-шараларға тарту жұмыстары жүргізілуде, дейді мамандар. 9-шы сыныптың балаларын қазір біздің мектебіміз халықаралық PISA байқауына дайындықта отырмыз. Каникул кезінде түске дейін, түстен кейін қосымшаға қамтылған мектепте балалар бақылауда ұстап отырмыз. Атқарылған кешенді профилактикалық іс-шаралар нәтижесінде 2021 жылдың 10 айында кәмелетке толмағандармен жасалған қылмыстар саны 24.7%-ға төмендеген. Одан бөлек кәсіпкерлерден түскен сигналдар мен өтініштер бойынша жедел шаралар қабылдау және заңдылықты қамтамасыз ету үшін облыс прокуратурасында мобильдік топтар жұмыс істеуде. Онда кәсіпкерлер өздерінің бұзылған құқықтарын қорғау үшін жүгіне алады. Қайрат Бақтиярұлы, Ақтанберді Әбітай, Ернар Сегізбаев, 77 News.